Ой, неткен күшті жігіт ма, ва? Машина ойнап жатсың ба? Иә. Ой, жарайсың. Ема, бірденен үлкен болып өсіп, шын машина айдаған келе ма? Иә. Мынау ше, сиқырлы компьютер. Осыны жесең, үлкен болып кетесің. Ама атам біреуін қойны затауға болмайды деп. Ей, мынау сиқырлы компьютер, бұл сыйлық. Сыйлықты алуға болады. Мынаны алсаң бірденен дәу болып кетесің. Ей, не беріп жатсың балаға? Қазір полиция шақырам. Бала, кім ол? Не беріп жатыр саған? Конфет беріп жатыр. Мен саған қанша рет етемін, бөтен адамнан зат алма деп. Дуаланып қойса қайтесің? Таста ананы, адамдарда қызық. Балаға не болса соны беріп. Таста. Әрең бітті. Ол ештеңе емес, біздің хореограф апай бүгін. Шпагатқа отырғызам деп аяғым созғанда жаным көзіме көрінді. Нағыз биші болу оңай емес екен. Ал мен саусақ тұрма ауырып кетті. Қобыздың ішігін баса берем. Бірақ та біз сондай әдемі шығады. Я, турер тегі-тегідей. Жүрін кеттік дүкенге. Жақсы де, кеттік. Саян, сен осы блокнотына таңнан кешке дейін не жаза бересің? Мен бір нәрсені зерттеп жүрмін. Нені? Адамды бірнеше сағатта өз жасынан үлкен қылатын бір препарат бар екен. Соның қаншалықты шын екенін тексеруім керек. Ой, анау жарымыз профессордың айтқанын тыңдап жүрсің ба? Ол алаяқ, оған сенбе. Ал егер шын болса ше, мен сол профессордың өзін тауып, сол дәрінің қалай жасағанын өз көзіммен көргім келеді. Білесің ғой, маған баяғыдан ғылыммен айналысқан ұнайды. Иә, айтқанына жетпей қоймайсың. Қайдан табамыз енді? Білмеймін. Ол осы қалада жүрген болу керек. Қалайда болсын оны тауып алу керек. Так, қыздар, жігіттер, мына сусындарды қайтадан витринаға апарып қойыңдар. Оны сендерге ішуге болмайды. Неге? Біз ақшасын төлеп аламыз ғой. Айналайын, ақшасын төлейтінді білем. Бірақ бұл энергетикалық сусындар, денсаулыққа өте зиян. Сол үшін бұны 21 жасқа толғандарға ғана сатылады. Сонда 21-ден асқан адамдарға денсаулық керек емес пе? Миымды ашытпаңдар. Бар, орнына апарып қойыңдар, орнына басқа су алыңдар. Ағай, бірақ осы суды ішкіміз кеп тұр, өтініш. Құдай жаным-ау, көп кішкентай екенсің. Қазір. Туй, тезірек үлкен болу керек еді. Дүкеннен қалаған затыңды алатын. Я, соны айтам. Махамбет, тыныш қой деймін. Не болып жатыр? Сәке, мына балаға өзің бірдеңе айтшы. Күні бойы осы бір тынбайды. Аулаға жіберсем, бөтен адамнан бір жейтін зат алып жүр. Махамбет, бер қараш. Сен не деген баласың? Тойдыр жердің өзі мына жерден. Неге сен тентектің бітпейді осы? Сен қашан есеп үлкен жігіт боласың? Әкемен жағаны ойнадым ғой. Стойки маған зада машина беріш. Но машина ескі болып кетті. Мен заңна машинамен ойнағым келеді. Ойын, сен осы қашан қоясың осыны? Сен өзіңмен жастана көршінің балдарын қараш. Сенмен жасты балдары әке-шешесіне көмектесіп жүр. Сен жүрсің әлі еркелеп. Сен қашан дәу жігіт боласың? Жатайық, ертең ерте тұру керек. Мынау ше, сиқырлы компьютер. Осыны жесең, үлкен болып кетесің.
әсер етті. Мен үлкейдім. Мен енді үлкенмін. Мама, мен үлкейдім. Махамбет, балам тұрмын. Сіз кімсіз? Мен ғой, мама. Сағи маяқта ұры жүр. Мама. Ей, сен қаяқта кіріп кеттің, Папа, мен ғой Махамбет. Папа, мен ғой Махамбет. Кеше өспейсің дегенде мен өстім енді. Махамбет? Қарным ашуады. Шынымен біздің Махамбет па? Өңім ба, түсім ба, түсінбей жатырмын. Не істейміз енді? Білмеймін. Бірақ қылығы, сөйлегені, ойнасы тура біздің Макош қарыш. Макош, бераш. Ау, әке, енді маған ұрыспайсың ғой, мен үлкенмін ғой. Әй, балам-ай, сен үлкен болғанда көке болып кеттің ғой. Даже менен үлкен көрінесің. Макош, сен ана жеген кәмпиттің қағазын тастап жүрген жоқсың ба? Соны әкеш. Жоқ, тастаған жоқпын. Қазір әкелем. Мінеке. Так, Ақтөбе қаласы эксперименттік кәмпит дейді. Егер осы кәмпит кері әсерін тигізген жағдайда мына мекенжайға хабарласыңыз дейді. Дереу Ақтөбеге баруымыз керек, жиналыңдар кеттік. Ура! Ақтөбеге қыдырамыз! Мен бара алмайым, білесің ғой. 5 жылда бір өтетін аттестациямды өткізіп кетуім керек. Келесі апта барайық. Менсіз болмайды. Барлық нәрсе маған қарап тұр. Ой, сен қызықсың, енді аттестацияны қоя тұрш. Мына баланың түрін көріп тұрсың ғой. Ертең ел жұрт көрсе бізді жындығанаға жабады ғой. Баруымыз керек Ақтөбеге, мынаны қалпына келтіру керек қой. Папа екеуміз кете берейікші. Макош, отыр кеттік. Балам, жолда абай бол. Папаңның айтқанын тыңда. Дұрыс тамақтан, мұздай су ішпе, жарай ма? Алдына отыр, алдына, Макош, алдына. Саян, бүгінгі бүкіл күнімізді со ақымақ профессорға арнайын деп тұрық па? Мен саған айттым ғой. Егер көмектескің келмесе барып бара бер. Шын ба? Иә, шын. Бірақ мен де саған ит тапсырмас орындауға көмектеспеймін. Иә, бәсе. Қайдан табамыз енді? Қаяққа барасыңдар? Шаруамен. Ал ол құпия. Бізді де ала кетіңдер, өтініш. Сендерге көмектесіп жүреміз. Сендер ба? Сендерден қайдағы көмек? Керісінше кесірлерің тет. Жоқ, кедергі бермейміз. Жоқ. Қазірдің өзінде уақыт алып кедергі жасап тұрсыңдар. Кеттік ба? Кеттік. Қайда барады екен? Құпия деп қызықтырып қойды ғой. Артынан дек, давай. Ішім пысық кетті, өлең айтайықшы. Айналайын ақ сәулем, үміт отын, жақ сәулем. Макош, болды. Әй, сен мына даусыңмен ақ сәулені шоштасың ғой, балам. Ішім жаман пысық кетті. Ішің пысса, мына далаға қарасай, балам, далаға. Қарашы. Далаға қарап жатырмын ғой, ештеңе жоқ, тек дала. Ішім пысып жатыр менің, әке. Қарашы, қазақтың жері кең ғой шіркін. Осы кең даланы көруді армандап жүрген қаншама елдер бар, балам. Бәрібір де ішім пысып кетті, әке. Соткаңды берші, қошқармен теке көрейінші.
соткам заряд өліп қалған ғой. Мақош, сен енді үлкен жігітсің ғой, кішкене шыдаса жетеміз ғой қазір. Әке, тоқташы, іш қылым деп жатыр. Ой, балам-ай. Ой, жаңа ғана кіші қылдың ғой мына жерде. Жарайды, қазір алдымыздан бір әжетхана шығатын шығар, тоқтаймын. Сосын жаңа тоқтаған кезде қазір біреу бірдеңе деп жүрсе, әке деп тұр ма бәрінің көзінше? Енді не дейм? Сәке де, болмаса братан де. Бол, братан дейм. Кестік. Братан кеттік онда. Шырақтарым, мен ол профессормен араласпағаннан жарты жылдай болды. Көріп тұрсыңдар ғой, мен шаруам бастан асады. Көке, өтініш. Ол кісі бізге өте маңызды. Оны қайда екенін басқа ешкім білмейді. Айтқаннан қайтпайтын балдар екенсіңдер. Менің бір бұйымтайым бар. Егер мына жердің барлығын жинап тастасаңдар, мен сендерге жол көрсетемін. Маған көмекші керек. Мұнаның бәрін ба? Бұл жерде жинау бір күн ғой? Болмаса жол ашық, бара беріңдер. Бізден сонша жасырып, құпия деген жері осы ма? Бұлар не істеп жатыр? Мен қарным ашты, еге қайтайықшы. Өзің ғой еріп алған. Той! Жарайды, көке. Келсік. Қай жерден басайық? Қалаған жерлерінен басасыңдар болады. Кеттік. Мақош! Мақош! Бауырым, айветпеші, осы жерлерден бір бала көрмедің ба? Бала? Қандай бала? Мынандай бала ғой? Мынандай деппін ғой, бала болғанда жігіт қой, үлкен жігіт. Мен сияқты сақалы бар мынандай. Брат, сен точно бала іздеп жүрсің ба? Әке! Мақош! Көбелек ұстайын деп қалым ұшып кетті. Ұшып кетті қалды көбелек. Әке? Классарсың ғой, біз өзіміз осылай әзілдейміз. Қой, кеттік жүр, досым. Братан, кеттік. Молодец, кет. Жүр, отыр. Осы сенің қиялдығының кесірінен өзіміздің үйде жасамайтын тірліктерді біреудің үйінде жасап жүрдік. Есесіне сауап болады. Көмектесу, ол жақсыз. Өзің как будто көмектесіп жүргендей. Ой, қойшы сонда да. Жотам, құпия агенттер, көмек керек па? Не істеп жүрсіңдер сендер? Керісінше сендер не істеп жүрсіңдер? Біреудің үйін тазалап. Бұл туралы Назым әпкеге айтып қойсам, екеуің де жақсы таяқ жеп аласыңдар. Жоқ, Үміт, мамама ештеме айтпа. Біз бір кісінің үйін жинауға көмектесіп жүрік. Қайырымдылық сауап іс. Ол жақсы нәрсе, біз де көмектесейік. Жақсы болар еді. Бірақ біздің бір шартымыз бар. Бізді бірге алып жүресіңдер. Жарайды.
Жарайсыңдар балалар. Сендер уәделерінде тұрдыңдар. Мен де уәдемде тұрайын. Сендер іздеген профессордың адресі район Құрмыш Абрикос 32 көшесінде тұрады. Бірақ та ол берген еш нәрсені жеп жүрмеңдер. Жарай ма? Рахмет аға. Уайымдамаңыз. Біз ол профессордан сұрайтынымыз сұраусақ болды. Иә, сосын бүгін барып үлгермейсіңдер, кеш қалып қоясыңдар. Одан да таңертең барыңдар. Жарай ма? Жарайды. Кеттік. Ол қандай профессор? Атамды бірнеше сағатта үлкен қылдыратын бір препарат бар екен. Сондай сыбыс тараған. Соң қаншалықты шын екенін өз көзіммен көріп тексерейін деп едім. Күшті ғой, Бірден үлкен болсын. Иә, дүкеннен энергетик су алып ішетін едік. Сен сол үшін ғана үлкен болғың келе ма? Ол ғана емес, үлкен болсам істегім келетін нәрсе көп. Кинотеатрдан тек мультик емес, кино көру. Үлкендер ғана не алатын аттракцион отыру. Үлкендер маған айтады, қазіргі шақтарында ойнап, күліп, демалып алыңдар дейді. Ертең үлкейген кезде мүлде уақыт болмайды. Иә, ол да дұрыс шығар. Кім біледі? Әке келдік ба? Жоқ балам. Кішкене қалды. Осы жерде жатып ұйықтап алайық, таңертең ерте шығамыз жолға. Жарайды. Сен шаршамадың ба балам? Жоқ, әке. Екеуміз көңілді уақыт өткізгеніміз маған өте қатты ұнады. Үлкен болған жақсы екен ғой, Балам. Жұмыс деп сенімен бұлай әңгімелеспеппін де, сені ойнатпаппын да ғой. Енді міне Құдай алдыма әкеп қойды. Бір жақсы көріп, еркелетіп көтерейін десем, салмағың менен ауырды. Мен көтерейін ба сізді? Қой, болды. Ұйықтайық балам. Сосын түнде кіші қылатын болсаң мені оят, жарай ма? Өзің шығып кетпе далаға. Жақсы ұйықта балам. Сіздер де осы профессорға келдіңіздер ма? Иә. Жоқ, біз жай жүргенбіз ғой. Мәке, жүр кеттік. Әке, мен осы жерде ойнайыншы? Немене? Әке? Балалар, Сәке деп жатыр, Сәке, мен класстасым ғой, досым. Мен мынандай компьютер жегемді, содан дәу болып кеткен, менімен ойнаңдаршы, тығып ойнайықшы. Иә, балалар, біз сол дәріні жасап шыққан профессорды іздеп келдік. Біз де сол профессорды іздеп келдік қой? Сендер оны танисыңдар ма? Жоқ, біз де енді келдік. Сендер неге іздеп жүрсіңдер? Дәл осы мәселе бойынша адамды үлкен қылдыратын препаратты өзімізше зерттегіміз келген. Онда жүріңдер. Бәріміз бірге іздейік. Келістік па? Жүріңдер. Сен жасың шынымен 6-да ма? Иә, мен жасым 6-да. Сен жасың нешеде?
Мен жасым 8-де. Неге сен сақалың өсіп кеткен? Мен үлкен адам болғым келген ғой. Бірақ қазір шаршап кеттім үлкен адам болып. Кішкентай болғым келіп жатыр. Бұл жақта да жоқ сияқты ғой. Иә. Кеше кісі бізге осы адресті беріп еді. Мына бір хатты тауып алдым. Мені ешқашан іздемеңдер. Бәрібір таба алмайсыңдар. Йо-майо. Қуамым мынау. Шымкенттен іздеп келдік қой, іздемеңдер дегеніз. Түсіндім. Дәл өзі, соның дәл өзі. Кешегі біз көмектескен кісі бар ғой? Сол профессордың нағыз өзі. Ол бізді шатастырып әдейі осы адреске жіберген. Давай ол кетіп қалмай тұрғанда тез ұстап алайық. Жүріңдер іздейік. Әне, профессор, ол кетіп бара жатқан сияқты. Тоқта! Тоқта! Жүріңдер, орында ма? Ардынан жетіп алайық дейсіз. Әне, профессор кетіп бара жатыр. Бәріміз бөлініп жан-жақтан іздейік. Егер көрсеңдер, осымен хабар беріңдер. Сендер не істеусіңдер? Профессорға бармадыңдар ма? Бізді алдамаңыз. Профессор ол сіз. Оны қайдан шығардың? Міне менің балам. Сенің ана компьютеріңді жеп, осындай жағдайға жетті. Тез қалпына келтір, бол. Мен профессор емеспін. Шын айтамын. Біз кеше сіздің аулаңызды тазартып жүріп, сіздің оғаш әрекеттеріңізді көрдім. Және сол ауланың қасында көптеген компьютердің қағазы жатыр. Сіз бізді шатастырып, өзіңіз әдейі қашып кетпек болдыңыз. Сосын сіз жасаған компьютер көп тарап, адамдар соны зардабын шегіп жүргенін біліп, қаштыңыз. Жарайды. Асықпай сөйлесек. Саянаға біз дүкенге бар келсе болады ма? Иә, бара бер. Бірақ жолда байлаңдар, Иә.
Әке, мен де барайыншы. Макош, жан балам, сені қазірінде көкең қалпына келтірсін, содан кейін барасын, жарай ма? Отыра тұр. Жоқ, бара берсін. Ол өзіне келуге көмектеседі. Сен ең пысығы сен сияқтысың ғой? Ініңе қарап жүрші, Қайта сіздің ұлыңыз маған қарайтын сияқты ғой? Бара ғой, Макош. Абайлап жүріңдер, иә? Мен профессормын. Біздің клиника қош келдіңіздер. Мен тек адамдарға пайдам тигізейін деп ойладым. Ғылыми жаңалық ашқым келді. Сосын сол компьютерді ойлап таптым. Бірақ та ол дәріні соңына дейін ойлап таппағандықтан қасымдағы оңбаған көмекшім ұрлап алып кетіп, балаларға таратқан екен. Соның кесірінен балалар есейіп кеткен. Бірақ та балалар сол қалпында қалып қойған. Ол не үшін олай жасап жүр? Мені қаралау үшін. Иә, ол басында маған басқа кейіпке еніп кететін дәрі ойлап табайық деген. Сонда мен не үшін деп сұрағанда, ол банк тонағаннан кейін басқа кейіпке еніп кетеміз деп мәз болып отырды. Ал маған ондай лас тірліктер ұнамайды. Маған тек ғылыми жаңалықтар ғана ұнайды. Маған ғылыми жоба ұнайды. Компьютерді ойлап тапқанымда адамдарға түк пайда бермепті. Ақыры дәріні ойлап таптыңыз. Бірақ неге қайтаратынын ойламадыңыз? Вот, сол оңай болмай тұр. Ол ешқандай дәрімен емделмейді. Енді немен емделеді? Ол балаға сезім арқылы емделеді. Жаны тек шынайы жылы атмосфераға толы болу керек. Сосын қасында тек өнерлі балалармен жүру керек. Сол кезде қайта қалпына келуі шамалы тездетеді. Ал егер олай әсер етпесе ше? Сол қалпында қалып қоюы мүмкін. Я өспейді, я кішіремейді. Профессор, бір амалын табыңыз. Ақош қайтек? Мен не алу керек екенін білмеймін ғой. Уайымдайтын ештеңе жоқ. Біз энергетик су ішкіміз келеді. Ал дүкенде оны бізге сатпайды. Соны сен сатып алу керексің. Менің кішкентай екенін біліп қойсашы. Уайымдама, білмейді. Кеттік. Өй, ақымақ, өзің суыңыз қайда? Мен оның аттарын білмеймін, соң кейін алмадым. Ой, жүрші өзіміз көрсетіп жіберек, бірақ сен аласың. Жарайды. Оны енді бұрынғы қалпына қалай келтіруге болады? Бұрын қалпына тез келу үшін баланы өнер үйірмесіне беру керек. Өнер адамның миын, ойын тез дамытады. Баланың ойы дамыған сайын ол балалық шаққа қайтқысы келеді. Балалық шаққа қайтқысы келетін баланың денесі трансформацияға дайын болады. Сол кезде бір дәрі берсек, бала тез қалпына қайттан келеді. Қандай дәрі? Сіз дәрі туралы айтпадыңыз ғой? Мен тек ол дәріні соңына дейін зерттемедім. Ол үшін маған біраз шөптердің жиынтығы керек. Уайымдамаңыз. Біз көмектесеміз ғой? Мен балаларды тауып үйірмеге апарайын. Сіз дәрі жасауға кірісе беріңіз. Жарайды. Сіз кешіріңізші. Мен бұлай болады білмедім, шын айтам. Жоқ, ештеңе жоқ. Керісінше сізге рахмет. Сіздің арқаңызда мен балама көңіл бөле бастадым. Оқас жоқ. Мен барайын. Ал енді неден бастаймыз? Міне, осы шөптерді жинап берсеңіздер. Ужас.
мынаның бәрін өзіңіз шейін тұрсыз ба? Я? Я ма жоқ па? Әлде мына балалар сізге бірден алғызып тұр ма? Жоқ. Ағай, мына ағайды біз танымаймыз. Қалай танымайсың? Біз доспыз ғой, мен Махамбетпін ғой. Ой, ақмақ. Ұялмайсыз ба үлкен басыңызбен өтірік айтуға? Мен өтірік айтқан жоқпын. Бұныңыз заңға қайшы. Дұрыс емессіз. Полиция шақырсам не болады? Мамам айтам. Мамама барамын. Ойбой, позыр болады-ау. Мағой, шоң. Мамам, полицияға апарам дейді. Сен қуасың ба, Кішкентай балаға жетті ма, әлің? Тәте, жаман папам. Кетейікші. Жүр ғой. Мен ақмақ болдым ба? Әлде түсім ба мұны? О, күшті ғой. Аяулым мен де тартып көрейінші. Не, ала ғой. Балам, жүр, бейді көрейік, бере ғой. Әке, мен қатыспайын бейге. Кетейікші. Жүр, балам, жүр. Қоя саш бейді, жүр, суретті көрейік, жүр. Қара, на тек кесічка. На аласында, бұлай сезімна, бұлай краскаға сезім. Өзің бояй отырасың. Я? Сен не саласың? Мен саған көмектесем. Жарайды. Әке, мен сурет салдым. О, күшті. Өтірік айтпасай, күшті емес қой. Мен сурет салғым келмейді. Жоқ, мен таппай жатырмын. Мен іздеген шөпте күміс түстес талшықтар болу керек. Соның шырыны ғана бізге көмектесе алады. Сіз Артемирий Терри Тейбл деген түрін іздеп ба? Эми оның молекулалық құрам бір кітаптан оққан. Ол деген шөл далада немесе осындай ылғал жерлерде өседі. Сен оның латынша атауын білесің бе? Молекулалық құрамы дейсің бе? Мен сені жай ғана адам ба десем, сен ғылым сүйер бала екенсің ғой? Маған ғылыммен айналысқан ұнайды. Үйде кішігірім лабораториям бар. Бірақ менің достарым маған өмірдің қызығын білмейтін роботсың дейді. Бірақ микроскоппен қараған әлем маған одан сайын қызығырақ. Мен болашақта адамзатқа пайдасы тиетін бір дәрі ойлап тапқым келеді. Бұл рас, профессор. Бұл ғалым болам деп үйдің бәрін өлшеп жібере жазады. Жарайсың. Мен де жас кезімде сенде болғанмын. Ғылым жолы, ол жалғыздық жолы. Сені ешкім түсінбейді. Егер де осы шөпті бүгін тапсақ, Махамбетті орнына келтіретін болсақ, мен сені шәкірт қылып алам. Қой, шынымен ба? Сіз мені жұмысқа аласыз ба? Әрине, егер дәл бүгін сол шөпті табатын болсақ, сен менің көмекшімсің. Бәрі қақын табамыз. Бір ғана шөп таптық. Қалған не істейміз енді? Уайымдамаңыз. Іздеген жетер мұратқа дейді. Табамыз. Сақалды баламыздың сақалы ағарып кетпесін. Ой, қойшы Баян. Осылай үнемі тартасың сен артқа. Мен тек шындыққа тіке қараймын, сен сияқты фантазер емеспін. Ой, иә, дұрыс сен. Болды. Ұрысқанда мүйіз шығатын болса, барлығымызға 1 метрде мүйіз шығар еді ғой. Ұрыс мәселенің шешімі емес. Енді шындық қой, бір шөпті әрең таптық. Оны үшін мен таптым. Қалғанын қайдан табамыз? Менде бір идея бар. Қандай? Мен осы шөптің қағазға толтырып шығарам да, ауладағы балаларға таратам. Және кім бірінші тапса, соған подарка береміз деймін. Қалай идея? Жақсы идея. Кеттік ендеше.
қарашы, қор сүлдерім қалды. Жаттығу қаншалықты қиын болса, ұрыс та соншалықты оңай болады. Әке, мен қайтадан өз қалпыма келмей қалсам не істеймін? Уайымдама балам. Дәрі жасап жатыр. Сен өзің қалпыңа қайтадан келесің. Ертең өз қалпыма келсем, анам екеуің қайтадан, мынау қашан өседі, миың кіре ма сенің деп ұрыспайсыздар ма? Ай, балам, ай. Жоқ, Мақош. Енді мен сені ұрыспаймын. Сен қайтадан қалпыңа келген қалайсың ба? Білмеймін шей. Кейде келеді, кейде келмейді. Мақош, сен жақсылап үйірмеге қатысып, ойыңды дамытып, қайтадан өзіңнің кішкентай қалпыңа келуді қалаған кезде жаңағы дәрі әсер етеді. Ал егер қаламасаң, әсер етпей қояды ол. Болды әке. Мен ертеңнен бастап үйірмеге жақсылап қатысам. Шоным менің. Болды, келістік, әкел болды. Ой, сен де, мақалыңа сақалым. Мыналарыңызға су бере ма бүгіндікке? Профессор, біз дәріні ішуге толық дайынбыз. Мақош қайтадан бала болғысы келеді. Мақош, шын жүректен қайтадан бала болғыңа келе ме? Иә, мен қайтадан бала болғым келеді. Жарайсың. Міне, мына дәріні ішсең, қайтадан қалпыңа келесің. Өз қалпыма келем ба? Ей? Бұл қалай болды? Ештеңе өзгерген жоқ қой? Мамама барам мен. Жан, Мақош, Өзгермейді. Жан, балам, қашылама. Қай жерде қателестік, нені дұрыс жасамадық? Мүмкін ол ұйықтап тұру керек шығар? Иә, ол да мүмкін ғой. Жарайды, ертеңге дейін күтейік. Ертеңге дейін өзгеріс болатын шығар. Жан, балам, бол. Ошақуам, бол, жылама. Жоқ, айтшы. Біз нені дұрыс жасамадық? Нені дұрыс жасамадық? Саян, Димаш, қойш. Ертеңге дейін көрейік. Бір мән табармыз. Жоқ. Егер ертеңде таңертең дәл осындай болсашы, бұл жерде дұрыс емес еште. Қойш сен о, жүр кеттік үйге. Мені кешіріңіздер. Бұл менің кінәм. Жоқ, ештеңесі жоқ. Балалар, сендерге рахмет.
махамбет үшін аянбай еңбек еттіңдер. Біздің Ақтөбеде ешқандай танысымыз жоқ. Өздерің сияқты алғыр, ақылды, еңбекқор балалар жолығып, біздің жолымыз болды. Енді біз біраз жүрдік, Шымкентімізге қайтайық. Профессор, сізге де рахмет. Біз ата-аналар өзіміз кінәліміз. Балалардың ерте есеюін қалаймыз. Сол үшін сізге де рахмет. Мойындамаңыздаршы. Мен бұл дәріні соңына дейін зерттеп, Шымкентке сіздерге өзім апарып беретін боламын. Қош бол, сақалды балақай. Макош, сау бол, аз уақытта керемет дос болдық. Сен жақсы баласың. Мен Шымкентке барамын. Сол кезде менімен ойнайсың ба? Иә, ойнайым. Саян ағам сені емдеу үшін барын жасады. Даже түнімен ұйықтамай, сенің дәрілеріңді зерттеді. Рахмет. Шымкентке қайтайық. Жақсы балалар. Балам, жүр, кеттік. Тоқтаңдар, тоқтаңдар. Таптым, тоқтаңдар. Тоқтаңдар. Таптым. Дәрінің неге әсер етпей қалған? Таптым мен. Түсінбедім. Профессор, мен таптым. Дәрінің неге әсер етпей қалған? Таптым мен. Біз қай жерде қателестік? Нені дұрыс жасамадық? Дәрі дұрыс жасалған. Құрамы да дұрыс жасалған. Просто шөптердің эндемикалық болуының кесірінен. Түсінбедім. Біз кеше терген шөптер бар ғой. Сол осы аймақта өсетін эндемикалық шөптер. Менің зерттеуім бойынша, Макош қай жерде кәмпит жесе, дәл сол жерге барып дәріні ішу керек. Сол кезде ол қайта қалпына келеді. Рас па? Я, рас аға. Мен 100% сендім. Макош қайттан орнына келеді. Ай, палуан, сен менің бүгіннен бастап шәкіртімсің. Қош болыңдар балалар. Қош болыңдар, Ақтөбе.